Аумағы 2 гектар болатын жылыжай кешенінің құрылысы аяқталуға жақын. Бұл жерде голландиялық технология бойынша қызанақтар өсірілмек. Құрылғылардың басым бөлігі Нидерландыдан әкелінді. Алғашқы өнім 99 айының 2-ші 10 күндігінде алынады деп күтілуде. Кешен директоры Ансар Жанатаевтың сөзінше, бастапқыда 1,5 шаршы метрден қызанақтың 55 келісі алынбақ. Кейін бұл сан біртіндеп артып отырады. 5 күннен кейін тұқымдар, ал 15-ші қазанда көшеттер салынбақ. То есть вам сейчас помощь никакая не нужна. Все у вас есть, работы идут, разрешительные эти все получили. Никаких вопросов нет, да? Материалами тоже проблем нет. Алфера қорытпа зауытының маңында Ақсу қаласының жылыту қазандығы салынады деп жоспарлануда. Бұрынғысы қатты ескірген. Биыл бұл мақсаттарға республикалық бюджеттен 1,7 миллиард теңге бөлінеді. Бұл қаражатты мердігерлер 3 айда игеруі тиіс. Мы уже в сентябре сейчас планировку первую сделаем и начнем сразу же установку забора. Первое это огородиться, второе подвести дорогу, третье начнем параллельно сразу у нас коммуникации. Это вот освещение. А дорогу кто будет проводить? Мы будем проводить. Мы сейчас временно. Техника есть, да? Да, техника есть. На следующей неделе будет уже техника заходить. Сейчас должны были завтра попробовать начать уже копать под силовой кабель. Аймақ басшысы жаңа қазандықтың бой көтеруі Ақсудағы ғасыр құрылысына айналу тиіс екенін алға тартты. Облыс әкімі жүргізілген жұмыстар бойынша апталық есеп берілу керектігін айтып, туындаған мәселелер жедел түрде шешілу қажеттілігін жеткізді. Болат Баққауов Ақсу қаласындағы қайта құрылып жатқан жағажайды барып қарады. Бұл жерде ол нысан қазанның біріне дейін қолданысқа берілу керектігін мердігерлердің есіне салды. Ал бұл жерде Ақсу қаласындағы жас табиғат зерттеушілері станциясының негізінде экологиялық орталықтың құрылысы жүргізілуде. Аталған нысан келер жылы 6 шілдеде пайдалануға берілмек. Жас табиғат зерттеушілері станциясының жетекшілігі ескі ғимараттың жабындысын жөндеуді өтінді. Бұл мақсаттарға 6 миллион теңге қаржы қажет. Болат Бақауов аталған мәселені зерттеуді тапсырды. Сұлтан Исамбек, Амрат Абілмажат, Досымбек Тоқай, Ертіс Информ.